Ал Жамбыл облысы Шу ауданының тұрғындары көшеге шығудан қорқып отыр. Өйткені үйіңнен шықсаң қылмыскер атанасың дейді. Айтуларынша басқа емес полицейлердің өзі көрінген адамның көлігі мен қалтасына есірткі салып, жазықсыз жандарға жала жабу көбейіп кеткен. Көресіндік тәртіп сақшыларынан көрдік деген көпшілік көпе көріну есірткімен ұсталатындарына күйінеді. Құзырлы орган қызметкерлері көрсеткіш үшін қиянат жасаудан тайынбайды деген жұрт. Шуда тұрғанымыз үшін нақақтан нақақ жазықты боламыз дейді. Балаларымыз жылайды. Пойызға міне ме Ақтауға барғанша жолда шума паспортың болды бітті. Балаң тексереді түгел. Күн шус кіміз біз. Мен өзім органда істегем. Қай пенсионермін. 23 жыл берін. Біздің кезімізде бұндай беле болған жоқ. Қазір показатель деген бар. Мына қазіргі сотрудниктерді сен жұмыс істей алмайсың. Сен адам табуың керек, қылмыс ашуың керек. Қаяқтыңда бір жоқ қылмысты. Жасанды қылмыс дейді, бастап жасайды. Өзін құзырлы орган қызметкерлерінің құлағы һәм көзімін деген мына азамат 4 жылдан бері тәртіп сақшыларының тапсырысымен талай адамды ұстатып беріпті. Мен есірткі тартатын адамды табамын, сосын маған есірткіні береді, мен оны сол кісіге сатқандай болам. Сөйтіп сол адам ұсталады. Егер істі жылы жатқысы келсе, көп ақша беруі тиіс. Ал сұраған қаржысын тауып бере алмаса, түрмеге қамалады. Ал ішкі істер департаменті бұл жағдайды әдеттегідей қылмыстық топтың серкелерімен байланыстырады. Жазадан жалтару үшін жақындарын шулатып, негізсіз наразылық танытуда дейді. Бұл дау қылмыстық топтың серкесі қолға түскен соң туындап жатыр. Күдіктінің көлігі мен қалтасынан героин мен гашиш табылған. Енді қылмыскердің туыстары мен жолдастары оны ақтап әуреге түсіп жатыр. Біздің қызметкердің үстінен талай арыз түскен, бірақ біреуі де дәлелін тапқан жоқ. Полиция бассыздығын айтқан Бұхара бұл жағдайға ішкі істер министрі бейжай қарамай, шара қолдануды қолқалап отыр. Ендігі жерде талабымыз тыңдалғанша табандап тұрамыз дейді тұрғындар. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.